бүгін еліміздің бірнеше өңірінде үскіргі аяз ауа температурасының күрт төмендеуіне байланысты астана қаласы Павладар, қостанай абай облысында оқушылар онлайн оқыды әсіресе солтүстік қазақстан облысында аяз қатты синоптиктердің мәліметінше бұл өңірдің кейбір аудандарында ауа температурасы 38 градусқа дейін төмендеді осыған байланысты 14 бағыт бойынша қоғамдық және дизельдік отынмен жүретін көліктер үшін жол қозғалысы шектелді